Өнердің адамы өнерге бір күнде келмейді, бір күнге келмейді, мәңгіліктің қосын жығып бірге келеді демей ме? Ассалаумағалейкум, ардақты телекөрермен, эфирде төл өнеріміздің туын желбіреткен Сазқоңыр бағдарламасы. Бүгінгі хабарымызда дәстүрімізді дәріптеп, салтымызды сақтай білетін жандармен сұхбат құратын боламыз. Ендеше біздің қадірлі меймандарымызбен таныс болыңыздар. Ордабасы аудандық Берген ауылдық мәдениет үйінің меңгерушісі, дәстүрлі әнші Назерке Айлес. Және термеші әнші Қуат Есімбек бізде бүгін қонақта. Қош келдіңіздер студиямызға. Енді Назерке, Ордабасы аудандық Берген ауылдық мәдениет үйінің тыныс тіршілігіне тоқтала кетсеңіз. Берген ауылдық мәдениет үйі ол осы наурыздың бірінен бастап жұмысын қолға алды. Қазірше үлкен жұмыстар атқарылуда, өйткені жаңадан ашылған мекеме болғандықтан ішінде шәкірт тәрбиелеудеміз. Сол себепті жұмыстар өте көп қазіргі таңда. Енді дәстүрлі әнге қызығушылық танытып жүрген жастарды оқытуда қандай тәсілдерді қолданасыздар? Қазіргі таңда жастарға бірінші әнді бойына сіңіріп, одан кейін барып жұмыс жасауға тырысамыз. Өйткені әнді бойына сіңірмей, ол бала қабылдай алмайды. Сол себепті солай. Енді не себепті дәстүрлі әндер эстрада әндерінен ерекшеленіп тұрады деп ойлайсыз? Дәстүрлі әндер, яғни өзіміздің қанымызға сіңген әндер ғой. Қазақтың төл өнері. Сол себепті. Енді Назерке, жаңадан ашылып жатқан мектеп болғаннан кейін әрде біраз жұмыстарды атқару болып саналады. Жауапкершілік сізге екесе де артылып тұр ғой. Дәстүрлі әнге қызығушылық танытып жүрген жастарды оқытуда қандай әдіс тәсілдер қолданасыздар? Дәстүрлі әнді бірінші баланы қабылдап жатқан кезде ғана жаңағы слухын байқаймыз, есту қабілетін және де ынтасын байқаймыз. Одан кейін барып қана жаңағы баланың бойына бірінші әнді сіңіруге тырысамыз. Одан кейін домбыраны қолға алып үйретеміз. Енді Қуат, өзіңнің туып өскен жерің, сізді өнер әлеміне алып келген ұстаздарыңыз тұрғысында әңгіме өрбітсек. Мен де сол оңтүстік Қазақстан, Ордабасы ауданының тумасы, бадам елді мекен. Қазіргі таңда анау Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваториясында екінші курс оқып жатырмыз. Сол жерде Құдай қаласа ол жерде бітіріп аман есен. Рәкелді, не түрткі болды осы термеге қызығушылығыңа? Термеге қызығушылыққа сол 9-шы сынып оқып жүрген кезде анау Жақып Спатаев деген термеш ағамыз бар, ұстазым. Сол кісінің сырт жақтан кабинеттен естілген дауысы болды. Сол кезде баянға өзім құмартып жүрген, кішкене де ойнайтынмын. Содан кейін сол жаңалдық дауыс естіп, соған құмартып, ол кезде телефонға басып алып дауысын қайта-қайта тыңдап, солай-солай әуестеніп кеттік термеге. Бәрекелді, енді Сазқоңыр бағдарламасының студиясын бір әнмен әрлесек. Қандай ән орындайсыздар? Қайран уақыт деген бір керемет ән бар. Соны қабылдаңыздар. Әуде! Қайран уақыт өзіңді жолдас еттім, өзіңмен бірге жүріп сапар шектім. Тірлікте қиналғанда арқа сүйіп, өмірдің көпірінен қатар өттім. Қадіріңді білдікте қайран уақыт, қоймайды екен бұл өмір сайраңдатып. Күздің ызғар салқыны соғады екен жазында жапырағын жайған бақыт. Қадіріңді білдік пе қайран уақыт? Қайран уақыт өзіңмен қатар жүрдім, шұғыласың көп көрдім батар күннің. Құпиялы өмірге қадам басқан күнімді бақытты сапар білдім. Қадіріңді білдік пе қайран уақыт? Қоймайды екен бұл өмір сайраңдатып. Көзіңіз ғар салқыны
болады екен жазында жапырағын жайған бақыт қадіріңді білдік пе қайран уақыт Sallık Köngülden şer tarqatıp Mıngda sallık Birge jürgen kündürde Biz toylayık Ekı gelmez dünye Biz jasallık Kadırıngı bilikte Kayran uaqın Koymaydı eken bul ömür Sayrandatıp Küzdüğünüz var salkını Жазында жапырағын жайған бақыт қадіріңді білдік пе қайран уақыт қадіріңді білдік пе қайран уақыт Ай бәрекелді Қалмау үшін өмірің ұқсап күзге, қанағат қыл қалғыма, ұшпақ бізде, тұрлауы жоқ баянсыз бес күндіктің тұралмаймыз тұтқасын ұстап бізде дейді. Әрбір минутты, әрбір сағатты бағалайық дейміз. Енді, Назерке, осы не себепті дәстүрлі әндер естрада әндерінен ерекшеленіп тұрады деп ойлайсыз? Дәстүрлі әндер, яғни өзіміздің бойымызға сіңген, қазақи, қанымызда бар әндер, сол себепті шығар. Барлық Қазіргі таңда менің шәкірттерімде өте көп деп жатырмын ғой. Солардың көбісі жаңағы бірінші домбыраны ұстап ән айтқысы келіп тұрады. Ол өзіміздің қанымызда бар нәрсе болғандықтан шығар. Енді осы ұлттық өнерге деген қызығушылық неден бастау алды? Бұл өнер кімнен дарыған? Бірінші бастау алғаны өзімнің әкемнен. Әкем барлық аспаптарда ойнайды. Және де домбырада жақсы әндер айтып, баянда Сол әкемнің арқасында Батырбек өтеп атындағы өнер мектебіне барып түстік. Сол жерде Жақпыс Батаевтан тәлім алып, сол кісіге қарап жаңағы үйренуге тырыстық, сол кісіге ұқсауға тырыстық, соның әндерін жаттауға тырыстық. Содан құлшынысымыз арта берді. Бәрекелді, енді қуат ән әншімен ғана түзелмеу керек, тыңдаушымен бірге түзелу керек дейді ғой. Бүгінгі даңғыраған эстраданың заманында Қалқтың осы термеге деген қызығушылық қандай? Термеге деген қызығушылық негізі жастардан қарағанда үлкендері де көп болады, өйткені үлкендер кішкене шаршаған жаңалығыдай. Мына даңғырлаған музыка тыңдағысы келмейді жаңалығы баяу солай тыңдағысы, бірақ жастар жағында көп тыңдаушы көп деп айта алмаймыз. Оны не істеу керек деп ойлайсың? Енді бүгін насихат жағы кем болып жатқан шығар. Насихат жағы кем, ол да бар. Бірақ ол насихат жағы да бар. Бірақ жастардың да өзінің талғамы сондай. Термеге емес те, ма жаңағы заманауи әндерге талғамы зор деп айтқан. Енді өзіңнен термеге қолға салайық. Жақсы бір терме орындап берсең. Жақпыс Батаев ағамыздың термесі, яғни қазіргі Оразайы хадис деген термені. Және хадис сабыр етсең, түсініп мағынасын қабыл етсең, сүрініп мақсатыңа жете алмайсың, асығып бұл хадистен қағыс кетсең, сүрініп мақсатыңа жете алмайсың, асығып бұл хадистен қағыс кетсең. Пайғамбар өзі жазған бұл хадисті Құраннан оқыдым мен болған істі Жолыңнан шайтан тек ауаздырмайды
Sabır men istesiniz kılar isti. Jolundan şaytan tege vazdırmaydı. Sabır men istesiniz kılar isti. Bir ayıl tandırına ottu şağıp, karasanımız vaqıt boptu qalıp. Öbe. Aldım men namazımdı oqıp alıp, alarmın sodan giyin namdı javıp. Aldım men namazımdı oqıp alıp, alarmın sodan giyin namdı javıp. Sol kezde oynamaqqa otqa gelip, əyildin oğlu geldi o şaytan gerek. Namazın bula yildin bozayın de, balasın ciberip dağ otka iterim. Namazın bula yildin bozayın de, balasın ciberip dağ otka iterim. Son kezde əyil geri xabar jetti, oğlunuz otka tüsüp ketti degen. Aldım men oğlunuzda kutkarıp ap, sodan son namazımda oku depti. Aldım men oğlunuzda kutkarıp ap, sodan son namazımda oku depti. Oğlunuz ne bala sağ dep, otka tüsse sol koyunun jaza sağ dep. Namazın bozmayana oku verdim, Allah bergin Allah onun pana saudı. Namazın bozmayana oku verdim, Allah bergen Allah onun pana saudı. Selden son küyüde istem geldim, Ayılda namaz oku bitkin idi. Karasa oğlu şok ben oyna otur, Karanız bulanlanın keremedi. Karasa olu şok ben oyna botur, karanız kulağlanım derimedi. Namazda neşe yese savap barın, Peygamber ayt almap da bu sanap derin. Birevdi birev qaza yet almaydı, şaratkan öz almasa zaratkan. Birevdi birev qaza yet almaydı, şaratkan öz almasa şaratkan. Ай, бәрекелді. Мінекей, қымбатты телекөрермен, оңтүстік телеарнасының эфирінде саз қоңыр бағдарламасы тағылым мол терме тыңдадыңыздар. Енді қазір Қуат танылдың төте жолы әлеуметтік желі ғой. Осы әлеуметтік желіге осындай берер мол термелерді айтып жиі салып тұрасың ба өзің? Негізі көп салмаймын. Ондайды. Неге? Не себепті? Негізі салуға да болады, бірақ неге екенін білмеймін, өзім ондай. Ондай танымалдыққа былай айтқанда құмар емеспін, ондай видео салып, ән салып. Қазір енді көптеген жастарымыздың барлығы осы әлеуметтік желі арқылы осындай дәстүрлі әндерді, термелерді айтып салып тұрады ғой. Ең бастысы белсенді болу қажет. Назерке, өзің қаншалықты белсендісің? Белсендімін деп айта алмаймын мен де, бірақ жолдасымның қолдауымен, сол кісінің айтуымен көптеген әндерді, термелерді салып отыруға тырысам. Енді өнер жолы қиын жол деп айтып жатады ғой, әсіресе қыз баласына. Неліктен? Өйткені отбасы бар, жаңағы үйдегі жұмыс бар, ата-ананың көңілі бар, олардан алатын рұқсат бар, сол себепті шығар. Оңтүстікте әлі айтылмаған, әлі жарыққа шықпаған дәстүрлендер көп пе? Оңтүстіктің жақында ғана осы Жақып Сыпатаев ағайымыздың қолдауымен Оңтүстіктің әндері деген кітап шықты. Сол әнде өте көп жарыққа шықпаған әндер, ешкім естімеген әндер. Сол кісінің арқасында қазіргі таңда дәріптеліп келе жатыр. Қуат, енді өзің іздеп көрдің ба бір еш жерде айтылмаған, бір қалып кеткен термені жарыққа шығарып? Енді ол жағын былай көрмеппін, іздеп, бірақ көп естімеген термелер. Әндерден жаңылды. Біреуден естігенімізді жаттап алуға құмартып тұрамыз, бірақ. Бірақ іздеп көрмедің? Іздеп көрмедім. Бәрекелді, алдағы уақытта ешкім айтпаған, қалып кеткен термелерді жарыққа шығарып,
патша көңілді көрерменге ұсынады деген ойдамыз. Әзірге өзіңе қол қасалайық, бір дәстүрлі ән орындап берсең, қандай ән орындаймыз? Қазір Бекмұрат Анарбаевтың сөзіне жазылған Жақыпбек Патаев ағайымыздың термесі «Қадірлі атамды тірісінде». Ай, бәрекелді. Ananda tersinde birin bak birin bayılık arasında aldında atanan bağalan bas aldında gavgar şavgar kümüsünde ananda o ayalay bil ak süt birgen türk bölüp tatlı husun tün içinde ekinin kargısı mes algı salsa телекөрермен, біз бағдарламамызды әрмен қарай жалғастырамыз. Қадірлі ата-анаңды тірісінде деген әдемі бір терме тыңдадыңыздар. Көзіміздің нұры қарашығы болған ата-анамызды әргізде құрметтеп қадірлей білейік. Енді Қуат, осы терме төңірегінде байқаулар жиі ұйымдастырып тұра ма? Өзің бақсынап көрдің ба? Негізі иә, көп ұйымдастырылып тұрады. Тек сөздің термесі деген республикалық байқаулар, дәстүрлі әншілердің байқаулары, жыр терме байқаулары
көп ұйымдастырылып тұрады негізі. Енді соңғы кездері Назерке осы дәстүрлі ән өнерінде қалған біреуге автор бар әндерді басқа тұлғаның әні деп шатастырып жүретіндеріміз бар. Сіз өнерді өнердегі аға буын өкілдерін өнердегі осы авторды қателесіп алма бойынша қандай жұмыстар атқару керек деп ойлайсыз? Мысалы, халық әндерін автордың әні деп, автордың әнін халық әні деп шатасып жатқандар бар ғой. Дәріптеу аз болғандықтан шығар. Өйткені көп бұрынғы естілмей кеткен халық әндерінің авторлары қазіргі таңда шығып жатыр. Сол себепті жаңа бізге жеткен ақпарат бойынша ол бізге халық әні болып келген. Ал негізгі өзінің түбіне келетін болсақ, оның авторы бар. Енді осы індеттің уақытысында елімізде карантин болғаны белгілі ғой. Елдің қошеметінің ыстық ықыласын сағынған шығарсыздар. Әрине. Өте қатты сағындық. Сахнаға шығып ән айтқымыз кеп тұрады. Бір жерде жаңағы концерт болып жатса барғымыз кеп тұрады. Сол себепті қазір концерттің де барлық нәрсенің қадірі адамдарға өтіп жатыр деп білем осы карантиннің арқасында. Енді Қуат, қазіргі таңда термелерді естрадалық бағытқа салып орындап жатқандарға көз қарасың қандай сенің? Негізі көз қарас. Мән мағынасын жоғалтып алған жоқпыз ба? Мән мағынасы жоғалды, иә. Расымен де, бірақ бір жағынан жастар тыңдайды солай да. Бір жағынан сол да дұрыс, бірақ бір жағынан жаңағыдай мақамын жоғалтады ән, терме өзінің мақамын жоғалтады. Одан кейін жаңағыдай ғой. Жастарға бір жағынан солай жеткілікті болады негізі. Бір жағынан жаңағыдай мақамын жоғалтады. Мен мағынасын жоғалтып алады терме деген. Бүгінде шығармашылығында нендей жаңалықтар орын алды? Шығармашылық қалай былай жақсы дамып жатқан жоқ. Оқудамыз қазір. Онлайн болып жатыр сабақ. Үлгерім кішкене сәл қиындап жатыр. Бәрекелді, енді Берген ауылдық мәдениет үйінің меңгерушісі ғой. Қазіргі таңда таланттардың барлығы осы ауылдан шығатыны белгілі. Жастардың дәстүрлі өнерге деген қызығушылығы қандай? Қазіргі таңда ол жердегі жаңағы 3-ші сынып пен 11-ші сыныптың арасында ғой, өте көп жаңағы сахнаға шығып атқан кішкене балапандарды көріп, ата-аналарының өздері менің қызымды қабылдашы, менің баламды қабылдашы деп келіп жатқан ата-аналар өте көп. Жаңағы қыздарға қызығып атқан кішкентай балдар да өте көп. Бәрекелді, тағы да бір әнге кезек берейік. Жақсы бір ән орындап берсеңіздер. Өйді. Сен сорасаң, бел торғанда, уай, майысаң.
Келді. Қазіргі тыңдармандарға қандай ән керек деп ойлайсыз? Қазір тыңдармандарға бәріміздің жаңағы көңілді әндерді қалаймыз ғой. Өйткені қазір індет, карантин уақытысы, барлығы проблемада жүр. Құлаққа жағымды көңілді әндерді қалайды деп ойлаймын. Енді қазақ қазақтығын сақтағанда ғана азаттығын сақтайды дейді ғой. Осындай ғасырдан ғасырға жалғасып келе жатқан дәстүрлі әннің бүгінгі күнге дейінгі жетуінің себебі қандай? Дәстүрлі әннің бүгінгі күнге дейін жетуі, яғни біздің бұрынғы сал серілеріміздің, Ахан сері, Біржан сал, солардың орындауында жаңағы Үкілі Ыбырай, солардың әндері жаңағы дәріптеу өте керемет әндер, соларды біздің ұстаздарымыздың осы уақытқа дейін алып жүруінің арқасы деп ойлаймын. Бәрекелді, осындай ұлттық өнерді әргізде насихаттап жүре беріңіздер дейміз, сіздерге шығармашылық табыстар тілейміз. Саз өңір бағдарламасына келіп өздеріңіздің шығармашылықтарыңызбен бөлісіп жатсыздар. Ең бастысы өсе беріңіздер, өркендей беріңіздер, түйін сөздеріңізге тоқтала кетсеңіздер. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Алла қаласа осы індеттен аман есен шығып, тек жақсылықтарда жолға берейік. Қуат. Бақытты күндеріміз көп болсын. Осындай өнеріміз ешқашан талмасын. Сіздерге де мол табыс тілейміз. Бәрекелді, Алла расу, бағындырар белестеріңіз әргезде көп болсын дейміз. Қымбатты телекөрермен, көнеден жаңаға, бабадан балаға жалғасқан ұлттық өнеріміз дәріптей жүрейік. Саз қоңырдың сазды кешінде жолыққанша сау саламатты болыңыздар.